Muhammed пайғамбардың ғаршы ағлаға көтерілуі. Пайғамбар ғаршы ағлаға келсе, шет-шегі көрінбейтін үлкен бір перде тұр екен. Жайнамаз одан өтіп барып кілт тоқтады. Пайғамбар жайнамаздан түсіп, 99 қадам басты. Әр қадам басқан сайын Алланың бір есімін айтып ұлықтап отырды. Осыдан бастап, Алланың 99 есімі дүния адамдарына мәлім болды. Bir жерге келгенде ұлық Алладан махаббат пен мейірімге толы достық пейілдегі дауыс естілді. Ей менің хабибім, сүйікті достым, қош келдің деді. Пайғамбар дауысты естігенде ет жүрегі езіліп, жанары жасқа толды. Қолын жүрегіне қойып, басын иді. Ассаламу алейкум Тәңір тағалам жасаған ием, деді жүрегі қуаныштан жарлы жаздап. Уағалейкум ассалам деді Рахмани әуез. Сосын, әй досым, маған қандай сыйлық әкелдің деп тағы да үн қатты. Пайғамбар, я Алла, дүниеден ұлықтығыңа лайық ештеңе таппадым. Өзімнің жан жүрегімді алып келдім деді. Алла тағала, менің де күткен сыйым осы. Таза жүрек, кіршіксіз көңіл, кең пейіл мен үшін ең үлкен сый деді де, тағы да не әкелдің деп сұрады. Пайғамбар, қарабет үмбетімнің күнәларын ала келдім. Оларға мейірім шапағат ет, күнәларын бетіне баспа. Менің үмбетім заманның ең қиын кезінде ақиқат алаңында сыналады. Оларға залымдармен күресу қиынға соғады деді. Ұлық Алла, мақұл дегенің болсын, олардың күнәсін шапағат суымен жуып кетірем. Заманның қиындығына орай үмбетіңе сан түрлі жеңілдіктер жеткерем. Басқа қандай тілегің бар? Деді. Пайғамбар, олардың бәрін жәннатқа кіргізсең деймін. Ұлық Алла, кіргізем, тек оларға қояр шарттарым бар. Я жаратушы ием, шартыңды айт, қарабет үмбетіме өсиет етіп қалдырайын деді пайғамбар. Сонда Алла тағала, біріншіден, үмбетің менің бірлігіме шүбә келтірмесін. Екінші, ата-анасын сыйласын. Олардың менен кейінгі жаратушысы солар. Үшінші, өлгенше надандықпен күресу өтсін. Ілім іздеп ғылым игеру ендігі заманда сенің үмбетіңе парыз болады. Төртінші, әділдіктің туын жықпасын. Күллі адамзаттың теңдігі үшін күресін. Бесінші, ұрпағына рухани тәлім тәрбие беруді міндет деп санасын. Адамзаттың азғындауына жол бермесін. Ал алтыншы, елі мен жұртының бейбіт өмірі мен берекелі тіршілігінің тұтқасы болсын. Елдің ынтымағын ойламаған ізбасарың мені бір деп тани алмайды. Жетінші, бөтеннің айыбын ашуға емес, жабуға бейіл болсын. Ақысына, ақиретте мен де оның айыбын жабам. Сегізінші, жазықтыны жазалауға емес, кешіруге асық болсын. Себебі мен жазалауды емес, кешіргенді сүйетін мейірімді Аллам. Тоғызыншы, бөгде жұрттың сенім нанымын кекетіп мұқатпасын. Кемсітуге ұшыраған халық надандықпен исламды сөгетін болады. Оныншы, үмбетің сенің көркем мінез құлқыңды үлгі қылсын. Сондықтан да мен сені ерекше көркем мінезді етіп жараттым. 11-ші, үмбеттерің басына қандай сынақ түссе де менен үмітсіз болмасын. Менің дәргейімнен ібліс малғұн ғана үмітсіз кеткен деді. Жаратушының барлық шарттарын пайғамбар қабыл алды. Оңғаннан ұлық Аллаға мақтау айтты. Ұлық Алла, менің сүйікті досыма құрмет көрсетіңдер деп әмір еткені сол еді, ғайыптан үлкен сарай, сансыз періштелер пайда болды. Ұлық Алла, әй Мұхаммед, сарайға кір, қонақ бол деді. Пайғамбар сарайға кірді. Періштелер оған алтын табаққа салып, дүр гауһардан шашу шашып құрмет көрсетті. Пайғамбар бұл сияпатқа таң тамаша болды. Себебі мұндай құрметті алғаш рет көріп тұрды.
Ulug Allah, senin kelgenine barşa perişte quvанып жатыр. Mening suyukli qonağım barlıq siyafatqa layık dedi. Пайғамбар, менен өзгеде сыйлы қонақ бола ма деп сұрады. Ulug Allah, жүрегін таза ұстаған салихтар, қылдай қиянаты жоқ момындар, қияметте менің құрметті қонақтарым болады деді. Сарайдың ішінде шет-шегі жоқ ақ дастархан жайылыпты. Пайғамбар дастархан басына жайғасты. Күллі періште қызмет етуді мәртебе санап тікесінен тік тұрды. Ulug Allah періштелерге, менің сүйікті пайғамбарының шынтағы мамыққа тисін деді. Періштелер Мұхаммедтің оң иығына жастық әкеліп қойды. Содан бастап, мұсылман қауымында қонаққа жастық ұсынатын дәстүр пайда болды. Алла тағала пайғамбарға, достым, не қалайсың? Бүгін сұрағаныңның бәрін берем. Мен сені екі дүниенің нығметіне қатар бөлейім. Мына дастархандағы ас-ауқат жәннаттың ең асыл тағамдарынан саған арнайы дайындалып жасалған. Дастарханнан дәм ал деді. Пайғамбар, менің үмбетімде осы дастарханнан үлес ала ма деп сұрады. Жоқ, бұл тек саған ғана. Мен бұл тағамдарды сенің бір өзің үшін ғана әзірлеттім. Пайғамбар, олай болса, үмбетіме бұйырмайтын ас-ауқаттан тойып ішуге менің ар-ұятым жібермейді деп, дәмге қол созбай отырып алды. Ulug Allah, онда мына дастарханды саған сыйлыққа берем. Ішіне ырыс, дәулет, берекені жасырдым. Үмбетіңе айт, егер дастарханды таза ұстап, адал асқа ғана жаятын болса, күллі ырысты сол дастарханнан табады деді. Пайғамбар дастарханды өзімен бірге Миғраждан ала келіпті. Үмбеттеріне шаңыраққа береке кірсін десеңдер, дастарханға арам ас жолатпаңдар, аяқ асты етпеңдер деп өсиет қалдырыпты. Миғраждан қайтар сәтінде Ulug Allah періштелеріне, Мұхаммедтің иығына зүміреттен жасалған шапан жабыңдар, басына сәлде ораңдар. Сәлде ер үмбетіңнің қорғаны болсын деді. Періштелер пайғамбарға салтанатымен зерлі шапан жапты, басына сәлде ұрады. Сол кезде пайғамбар, сәлде ердің қорғаны болса, әйел үмбетімнің қорғаны не болмақ деп сұрады. Ulug Allah, әйел заты үмбетіңе орамал берем. Орамалы олардың әрі көркі, әрі қорғаны, әрі иба әдебі болады деді. Пайғамбар осылайша Миғраж сапарынан мұсылман үмбетіне 9 түрлі қасиетті зат ала келіпті. Олар Құран, жастық, дастархан, шапан, сәлде, орамал, жайнамаз, сәлемдесу үлгізі және намаз екен. Мұны пайғамбардың базарлығы деп атайды. Ел арасында Құранды құрметтеу, дастарханды баспау, киім-кешекті, бас киімді, орамалды аяқасты етпеу, жастықты, жайнамазды қадірлеу сияқты ырымдар осыған орай шығыпты.